Бізге ешкім қарсы тұра алмайтынын әлі де түсінбейсіңдер. Экстремалды футболда ең мықты топ желаяқтар екенін айтқың келіп тұр ма? Иә, әрине, оны өзің де білесің ғой. Жақсы, Иә, мақтана солай берме. болсын. Қай топтың мықты екенін бәрі де біледі. Дель Тороның мықты екені айдан анық. Біз ең мықты топпыз. Не? Ойындарды қайта көрсеңдер, көздерің жетеді. Егер ниндзялықтарды жеңгенімізді ескерсек, тағы бір ұпай қосылады. Жетер, Бруно. Бізге қарағанда екі ойын артық ойнадыңдар ғой. Сондықтан ұпайларың көп. Ұпайда тұрған ештеңе жоқ. Барлығы да мына біздің, яғни желаяқ тобының қабілетін жақсы біледі. Мүмкін, бірақ чемпионаттағы ең күшті топ қай топ екенін. Не деп жатыр едің, Бруно? Сен де үстіңді былғағаның дұрыс дегім келген. Міне, бұл біздің ең басты қасиетіміз. Бірлік әрқашан экстремалға дайын. Қараңдар, мұнда бір жағдай болған сияқты. Не болып жатыр? Білмейміз. Қазір Пол ағай өзі айтып берер. Балалар, бәрің жиналған сияқтысыңдар. Енді мені мұқият тыңдаңдар. Таңертең осында келе жатып, көше шамдарының сынғанын байқап қалдым. Не? Ол ғана емес. Бақылау камерасын біреу әдейілеп сындырып кеткен сыңайлы. Қылмыстың түнде орын алғаны анық. Себебі кеше бәрі де сау тұрған. Сонда ол кімнің сандырағы? Жоқ, анықтай алмадым. Себебі олар түрлерін жасыру мақсатында бетперде киіп алыпты. Алайда анықтағаным, олар экстремалды футбол ойыншылары. Ағай, бұл іске біздің қатысымыз жоқ. Түнде жүруімізге ата-аналарымыз рұқсат бермейді. Иә, ағай, айғағыңыз бар ма? Экстремалды футболдың ойыншылары екеніне сенімдісіз бе? Дәлел керек пе? Онда соңымнан еріңдер. Камерада бәрі жазылған. Мынау қылмыскерлер. Олардың саны 5 болған. Мына бейне жазудан бәрін анық көруге болады. Қылмыскерлердің экстремалды футбол ойыншылары екеніне дауым жоқ. Анаған қараңдар. Бақылау камерасы. Оны сындырып тастайық. Олар аяушылық Міне, танытпапты. камера сынғаннан соң ештеңе көрінбей қалды. Өздерін көріп тұрғандай. Олар кімдер екен? Өзім де біле алмай отырмын. Бетперде киіп алғандықтан нақты кімдер екенін танымайсың. Бұл мәселеге бейжай қарамауға міндеттіміз және оны өздерің де білесіңдер. Қылмыскерлерді анықтамайынша жарысты уақытша тоқтатуға тура келеді. Бұл әділетсіздік қой. Бұл қалай болғаны? Сайысты бел ортадан тоқтатып тастауға бола ма екен? Енді не істейміз? Қылмыс жасағандар өз еріктерімен мойындасын. Меніңше, қылмыскерді бәріміз де біліп тұрмыз. Солай ма? Бұл кімнің ісі? Жа, қойыңдаршы, бұл сендердің істерің. Сонымен? Кассиди дұрыс айтады, бүгін кеш келдіңдер ғой. Оны қалай дәлелдейсіңдер? Оп-оңай. Түнімен көшеде жүргендіктен қатты шаршап, таңертең ұйықтап қалғансыңдар. Сондықтан кешігіп келдіңдер. Қателесесің. Вольтер, Бруно және Сэмми бізден де кеш келді. Иә, рас айтасың. Бірақ бұл үшеуміздің түнде бірге жүретінімізді білдірмейді. Бұл мүмкін емес. Иә, бұл Бруноның ісі емес. Мүмкін емес. Себебі ол түнде үйде болды. Дұрыс айтты, қастандық жасау тек Фат пен Слайдың қолынан келеді. Солай ма? Сөзіңе жауап бере аласың ба? Оңай. Камерадағы екеуі сендерден аумайды. Неге Сэмми мен Тактан көрмейсіңдер? Сэмми мен Слайдың бойлары бірдей ғой. Бос сөйлемеші. Қане салыстырып көрелік. Иә, шынымен де. Тактың бойы менікі секілді ұзын. Қылмыскердің екеуі тапқан секілдіміз. Сэмми мен Так. Так ондай қылмыс жасамайды. Сонда не? Мен жасаймын ба? Айтқың келген осы ма? Олай деген жоқпын. Қара киімділердің қаскүнемдікке жақын екендігі бәріміз де білеміз. Иә, сайыс кейінге қалдырылса, оған тек сендер кінәлі боласыңдар. Мойындағандарың дұрыс. Өз еріктеріңмен айтыңдар. Осы да жетер. Доғарыңдар. Кінәлі екендеріне көзіміз жетпей тұрып, ешкімді айыптай алмаймыз. Инес дұрыс айтады. Ең алдымен түнде мұнда кім болғанын табуымыз қажет. Мысалы, мен қылмыс жасалып жатқан уақытта ата-анаммен бірге кино көріп отырғанмын. Сондықтан менің мұнда болу мүмкін емес. Оны дәлелдей аламын, куәгерлерім де бар. Жақсы ой, Лила. Қылмыстың бетін ашуымыз керек. Инес екеуің әрбір ойыншының түнде немен айналысқандарын сұрап, тергегендерің жөн. Егер қылмыскерлерді анықтауға тырыссақ, Пол ағай сайысты ары қарай жалғастыруға рұқсат береді. Қалай ойлайсыңдар? Керемет ой. Табылған ақыл. Дұрыс көрейік. Тамаша ой, келісем. Иә, қоштаймыз. Иә, келісем. Иә, дұрыс айтасыңдар. Иә, дұрыс айтасыңдар. Мен кеше ата-анаммен үй тапсырмасын орындадым. Ал мен түні бойы ас үйдің орындығында отырдым. Солай ма? Кешкі ас дәмді болды. Мен достарыммен бірге болдым. Жақсы, келесі. Мен әжеммен бірге бейне ойын ойнадым, сөйтіп жеңіліп қалдым. Мықты ойнайды. Сонымен, барлығыңнан кеше не істегендеріңді сұрадық. Сұраққа ала отырып, кеше сағат 11-де көшеде ешқайсысыңның болмағандарыңды анықтадық. Лорд, Зара, Саундус үшеуінің түнде қайда болғандарын нақты біле алмадық ақыры. Зараға келер болсақ, бойы бейне жазбадан көрген адамдардың ешқайсысымен сәйкес келмейді. Қылмыскер ол емес, Лорд пен Саундус қана қалды. Сонымен, лорд Саундоус, қандай да бір дәлелдерің бар ма? Егер дәлелдерің жоқ болса, сендерді басты күдікті деп танимыз. Енді айтайын дегенім, мен... Екеуміздің бір ғана дәлеліміз бар. Біз жабайы гүлдердің концертіне бардық. Жабайы гүлдердің бе? Бұл топ сондай жаман ба? Дәлелдей аласыңдар ма? Мен дәлелдей алам. Себебі онда мен де болдым. Екеуінің бірге жүргенін көрдім. Бұл сіз бе, Пол ағай? Иә. Бара ғой, Тайбекс, ойнай бер. Сендердің сөздеріңді естіп тұрдым. Егер қателеспесем, ешқайсың жасаған қылмыстарыңды мойындағыларың келмейді. Қылмыскерлерді таба алмадық. Әрқайсысының өз дәлелдері бар. Бәрінен сұрап шықтық. Онда бәріңнен кешірім сұраймын. Сендерді бұлай айыптамауым керек. Кешірім сұрамай қойыңыз. Иә, уайымдамаңыз. Көмектеріңе рахмет, бірақ бұдан ештеңе өзгермейді. Өткен түнде орын алған қылмысқа кімнің жауапты екенін таппайынша, сайыс кейінге қалдырылатын болады. Солай. Сэмми, неге келдің? Дайындыққа өзім де барғалы жатыр ем. Әуре болма, ешқандай да дайындық болмайды. Себебі жақын арада сайыс ұйымдастырылмайды. Не? Өткен түні көшеде белгісіз біреулер ойын ойнап, көше шамдарын, камераны сындырып кетіпті. Бұзақылар ма? Кімдер? Бар мәселе сонда болып тұр ғой. Кімнің ісі екені белгісіз. Қылмыскерлерді анықтамайынша сайыс ұйымдастырылмайды. Бұл әділетсіздік қой. Міне, өздерің де көріп тұрсыңдар. Мына бұзақылар кеше түнде тағы келді. Бұлай жалғаса берсе, сайысты өткізуге мүлдем рұқсат бере алмаймын. Ал енді бұзақылардың ештеңе бүлдірмегендеріне көз жеткізу үшін көшені тексеріп келейін. Не дейді? Осы уақытта келесі ойынға дайындалып жатар едік. Олай деудің еш пайдасы жоқ. Иә, Пол ағайға көмектесуіміз керек. Бұл мәселені бір өзі шеше алмаса анық. Сонда не істегенімізді қалайсың? Менің бір ойлағаным бар. Ғимараттардың сыртына доғарыңдар деп хабарлама жазып қойсақ қайтеді? Өтінеміз, бұзақы жігіттер, егер доғармасаңдар, ата-анамызға айтып шағымданамыз. Масқара. Егер солай жасасақ, шынымен де доғарар. Сен ақылды болсаң, бір амалын таппайсың ба? Көшені тінтіп қарайық. Не тапқың келеді? Саған ми тапқым келеді. Әзілдеп отырмын. Бірақ қандай да бір айғақ табылуы мүмкін ғой. Олар байқаусызда бір заттарын қалдырып кетулері әбден мүмкін. Ханымдар мен мырзалар, инспектор Джоуидің көшедегі таңғажайып оқиғаларын тамашалаңыздар. Иә, қуана тамашалаймыз. Иә, Джоуидің сөзіне мен де қосылам. Тексеріп көргеніміз жөн болар. Қандай айғақ табасың? Білмеймін. Қабырғаларға бірдеңе жазып, немесе бір заттарын ұмытып кетулері мүмкін ғой. Ендеше топтарға бөлініп жан-жақты қарап шығайық. Жарайды. Лила, Луна үшеуміз құрылыс алаңын тексереміз. Ерекше нәрсе көрсек алып келеміз. Табылған ақыл, кіріселік. Бір сағаттан соң осында кездесеміз. Мен ештеңе таппадым, сендер ше? Ештеңе жоқ. Зара? Қап! Олар қандай да бір із қалдырулары мүмкін. Кәне іздеуді жалғастырайық. Онсыз да іздеп жүрміз ғой. Ей, бірдеңе тауып алған сияқтымын. Бұл сен бе? Солай ма, кәне көрсетші, ол не? Айтсам, күлесің ғой. Бірдеңе таптың ба? Жоқ. Қыздар, не тауып алғаныма қараңдар, айғақ. Келіп көрсеңдерші. Кешір, байқамай қалдым. Бер қоқысқа салайын. Жігіттер, мұнда біреу тығылып отыр. Бұл сен бе, Тайпекс? Бұл жақсы ой еді. Өкінішке орай уақыт жоғалттық, ештеңе де таппадық. Олай емес, Кассиди жәндік тауып алды ғой. Ай, Өте не қызық. тауып алғанымызға қараңдар. Доп біздің доптардан өзгеше екен. Қане көрейік. Міне қараңдар. Мынау не таңба? Мұндайды бұрын көрмеппін. Ағайға көрсетейік. Мұндайды көрген емеспін. Мынандай доппен ойнайтын топты көрген емеспін. Компьютерді қолдансам бола ма? Иә, не істеген Мына жатырсың? таңбаны ғаламтордан іздеймін. Иә, тамаша ой. Міне мынау ғой. Осы таңбаның үстінен басшы. Қане көрейік. Экстремалды футболдағы елестер тобының белгісі. Иә, мен бұл топ жайлы естігенмін. Ойын барысында олар бетперде киіп алады, сондықтан оларды ешкім танымайды. Дөрекі айла тәсілдерімен Олардың танымал. жеке парақшасы бар ма екен тексерейік. Иә, иә, сөйте ғой. Ол жайлы еш ойламаппын. Иә, нағыз өзі. Қараңдар, қолдарындағы допты байқадыңдар ма? Тамаша, бірақ олардың кім екенін әлі де білмейміз. Енді не істемекпіз? Олардың қайда тұратынын анықтауымыз керек. Осында келулерін сұрайық. Иә, дұрыс айтасың. Түскі асқа келіп кетсін. Жаман ой емес. Қалай да олармен сөйлесуіміз керек. Оларға хабарлама жазайық. Қалай ойлайсыңдар? Ол да болады. Түстен кейін оларды алаңда кездесейік деп шақырайық. Иә, солай жасайық. Әзілдерің бе? Олар ешқашан келмейді. Жақсы, Слай, мүмкін басқа ойын бар шығар, а? Жоқ. Онда Тактың ойын жүзеге асырып көрейік. Қане, Саундаус, хабарлама жібер. Доптарың бізде, егер мықты болсаңдар, бүгін түстен кейін алаңға келіп, доптарыңды алып кетіңдер деп жаз. Иә, солай жаз. Иә. Олар келмейтін сияқты ғой. Тағы да біраз күтейік. Мүмкін хабарламаны әлі көрмеген шығар. Неліктен түнде ойнайтындарын және бетперде киетінін сұраңдар. Олардың нағыз қорқақ екенін айтқым келеді. Кімді қорқақ деп тұрсың? Олар келді. Нағыз өздері елестер. Кәреке кеттік. Мыналар кішкентай балақайлар секілді ғой. Жақсы, добымыз сендерде секілді. Иә, доптарың бізде. Сендер түнделетіп тыйым салынған алаңға келіпсіңдер. Сөйтіп біраз заттарды сындырып кетіпсіңдер. Естеріңде ме? Келуге тыйым салынған жерге келіп, біраз заттарды сындырып кетіппіз. Бұл жерге тек экстремалды футбол сайысына қатыса алатындар ғана келеді. Дұрыс айтасың. Біздің де осы сайысқа қатысқымыз келген. Бірақ біреулер сайысқа қатысуға лайықты емессіңдер деп шешті. Бірақ біз бәрінен де мықтымыз. Біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Бірақ сендердің кесірлеріңнен сайысымызды кейінге қалдырды. Бүгін ойнай алмайтын болдық. Солай ма? Тамаша. Біз ойнамасақ, сендер де ойнай алмайсыңдар. Бірақ бұларың дұрыс емес қой. Сайысқа қатыса алмағандарыңа біз кінәлі емеспіз. Сондай-ақ бұл алаң тек бізге тиесілі. Жарайды. Бір ұсынысымыз бар. Сендермен сайысамыз. Егер жеңсек, допты қайтарасыңдар және мына алаң біздікі болады. Не? Дейді? Жеңіліп біз бе? Егер жолдарың болып бізді жеңсеңдер, алаңдарың өздеріңе қалады. Сонымен ұсынысты қабылдайсыңдар ма? Не істейміз? Жарайды, келістік. Ертең осында кездесейік. Міндетті түрде келеміз. Кәне, кеттік. Иә, Пол ағайға айтқанымыз дұрыс болар. Бұл ойынға келісетініне сенімсізбін. Дұрыс айтасың, Инес. Менің де сенімім аз. Егер Пол келісімін берсе, оларға қарсы ойнайтын топты анықтауымыз қажет. Неге? Бүгін біз ойнауға тиіс едік. Сондықтан олармен біз ойнайтын боламыз. Сендерді жеңіп кететіні сөзсіз. Олардың мықты екенін байқамадың ба? Сондықтан жігіттерге біз, яғни ниндзялықтар ғана тойтарыс бере алады. Бірақ біздің ең мықты топ екенімізді ұмытып кеткен сияқтысыңдар. Күлкімді келтірмеші, қара киімділердің мықты екенін бәрі біледі. Жоқ, біз мықтымыз. Босқа әуре болма. Ниндзялар ойнайды. Біз мықтымыз. Жақсы, жақсы. Кәне, тынышталыңдар. Инес, Полдың ойын біліп келсең қайтеді? Мен бе? Жақсы, сұрап Бізден келейін. аса алмайсыңдар. Кешірім сұраймын, бірақ бұл ойынның өтуіне рұқсат бере Неге алмаймын. рұқсат бермейсіз? Егер біз жеңсек, олар мұнда аттап баспайды. Білемін, бірақ Тыңдаңызшы, бұл барлығымызға қатысты мәселе. Сондықтан мұны шешуге барлығымыздың атсалысуымызға рұқсат етіңіз, өтінемін. Келісіңізші. Келісіңізші. Жақсы. Бәрі ойдағыдай болады деп үміттенемін. Әрине, бәрі дұрыс болады. Рахмет, Пол ағай. Қай топтың мықты екендігін айтып дауласа бергенше, әр топтың мықтылары шығып, топ құрсаңдар қайтеді? Табылған ақыл. Мен шабуылшы болар едім. Неге сен? Біліп қойыңыз, себебі мен мықтым. Әуре болмашы болады. Әрине сен боласың, Жоқ, Джоуи. болады. Мен алыңдар. Мүмкін емес, менен асқан қақпашы жоқ. Дауласпай тезірек шешіңдер. Ертеңгі ойынға дайындалайық. Бақытымызға орай, аға ертеңгі ойынға келісімін берді. Тамаша. Менің ұсынысым бар. Тек топ басшылар ойнасын. Сол кезде барлық топтың аты аталады. Иә, бұл ойын жаман емес екен. Бірақ араларыңда жалғыз қызым менмін. Лила дұрыс айтады, жалғыз қыз болған әділетсіз. Онда сен менің орныма шықсаң болады. Егер қарындасымыз тобымыздың атын шығарып жатса, қарсылығымыз жоқ. Келісемсің? Әрине келісем. Зара керемет шабуылшы. Жақсы, керемет. Біз бәріміз келістік. Қараңдар. Олар келді. Мәссаған, биіктен қалай секіреді. Ай, неткен мықты. Міне, біз келдік. Дайынбыз. Біз де дайынбыз. Бұл Пол ойынға төрелік етеді. Төрешінің қажеті қанша? Иә, керек емес. Өйткені біз әділ ойнаймыз. Өз ережелеріміз бар. Төреші сол тұрады. Келіспесеңдер, біз ойнамаймыз. Өзіңді кіммін деп тұрсың, ей? Бәрібір жеңіске жететініміз сөзсіз. Рас айтасың. Жақсы, барлығың орындарыңа барыңдар. Елестердің қақпасы саябақтың шығыс жағында, ал экстремалды футбол тобының қақпасы серуендейтін алаңның солтүстік жағында болады. Ойынды бастау үшін әр топтан бір ойыншы шығады. Қиын емес. Әрине, топ басшы ортаға шығу керек. Сэмми, мұнда 5 топ басшы бар. Бір топта 5 топ басшының болуы қиындық туғызбас па екен? Зара! Қане, тезірек шешіңдер. Әлде Вальтер бола ма? Иә, Вальтер болсын. Жарайды, ендеше ойынды бастауға дайын болыңдар. Иә, қане, орындарыңа тұрыңдар. Тоқта! Қап жіберіп алдық. Олар ұйымдасып ойнай алмайды ау. Әй, мені жалғыз қалдырып кеттіңдер. Қорғаныста да, қақпада да ешкім жоқ, тездетіңдер. Тым кеш. Әзілің бе? Жарайсыңдар. Елестердің еншісінде бір ұпай. Оңай болды. Не істеп тұрсың? Саған қақпашысың деп айтып едік. Ол менің емес, сендердің шешімдерің болды. Ойын жалғастырамыз. Дайынсыңдар ма? Иә, дайынбыз. Не істеп жатырсың? Онда ешкім жоқ екен, сондықтан біраз. Жолдан былай тұр. Ақымақ қыз. Қайттік. Тағы бір доп салатын болдық. Жарайсың, Сэмми, қақтың. Кәне, алға! Сары баланың соңына сен. Қайда барасың? Вальтер, теп! Не істедің? Мен олардың алдын ала қайдан білейін? Қане, қорғанысқа қайтыңдар. Слай, Вальтер, Сарамен бірге барыңдар. Оларды тоқтатуымыз керек. Олар өте жылдам қой, жете алмаймын. Тағы да доп саламыз. Жоқ, осындамын. Осында болсаң қайтейін. Мүмкін емес. Тағы да гол. Елестердің еншісінде 2 ұпай болды. Олар өте әлсіз екен. Не болды, айға қарап тұрсың ба? Мен бе кінәлі? Өзің қайда болдың? Мені жалғыз қалдырып кеттіңдер, әділетсіздік қой. Сонда мен кінәлімін бе? Олар не істеп тұр? Жеңу үшін ұйымшыл болғандар дұрыс қой. Қалаған уақытымызда келуге мүмкіндік туған секілді. Иә, өз үйімде жүрген секілдімін. Ойын жалғасуда, кәне кәне. Неге маған? Олар менің айналамда ғой. Допты маған бер. Не? Сендерден қорықпаймын. Қане, Зара! Зара, не істеп тұрсың? Сэмми, оларға кедергі жаса. Вальтер, сенің қолыңда. Артқа қайтыңдар, мені жалғыз қалдырмаңдар. Тағы бір рет сабақ алуға дайынсыңдар ма? Ортаға қарай. Үшінші голды салуға мүмкіндік пе? Жоқ. Елестер тобы үшінші добын салды. Жақсы. Бірінші кезең аяқталды. Үзіліс жасаймыз. Бұдан артық шыдай алмаймын. Неткен сұмдық. Ойын әлі аяқталған жоқ қой. Бірінші кезеңде жолдары болмады. Масқара, олар бізді ойсырата жеңеді. Бұл не қылғандарың? Жан-жақта шашырап жүрсіңдер. Олар өте мықты. Ендеше біздің орнымызға шықсаңшы. Оларға қарсы ойнай алмаймын. Онда тыныш тұр. Рас, олар өте мықты топ. Бірақ сендер де осал емессіңдер ғой. Иә, дұрыс айтасың. Ең басты мәселеміз мынау. Кім, мен бе? Сен жалғыз ойнағанды ұнатасың. Олай емес, жалған. Оны босқа жазғырмай-ақ қой. Бір топтың ойыншылары ортақ ымыраға келіп, бір-біріне жәрдемдесіп, ұйымдасып ойнау керек қой. Ал сендер ойын басталғалы бері жеке дара жүгіріп жүрсіңдер. Ойын барысында бір-біріне қарсы ойнап жүргендейсіңдер. Экстремалды футболдағы топтардың атынан шығып жатқандарыңды ұмытпаңдар. Барлығың бірге ойнауларың керек. Бүкіл ойыншының атынан шыққан соң осы ойында жеңулерің керек. Жоспар құруға әлі де кеш емес. Әрқайсың өздеріңнің мықты тұстарыңды еске алыңдар. Ол дұрыс айтады. Иә, достар, үнемі солай. Жоспар құрсақ қайтеді. Иә, қане. Бәріміз бірлескеніміз жөн. Иә, иә, дәл сол. Үзіліс аяқталды. Ойынды әрі қарай жалғастырайық. Елестерді жеңуге қолдау көрсетесіңдер ме? Иә. Иә, ниндзялықтар да осында. Әрине. Осында ма? Иә, желаяқтар да бар. Әрине біргеміз. Уайымдамаңдар, Дель Торо да қосылады. Карабинлер. Сенім артыңдар. Карабинлер де осында. Қане, Лила. Абайла, олар келе жатыр. Жақсы, Вальтер, маған теп. Оны тоқтатамын. Не? Баяғы әдетіне басты. Вальтер, топпен ойнауды ұмытпа. Зараға теп. Иә, түсіндім. Қалай ойнау керектігін көрсетейін. Лила, қақпалы байқа. Оны тоқтатыңдар. Айтуға оңай ғой. Жарайды, Лила. Жарайды, қане гол салайық. Вальтер, қақ. Топпен ойнауды ұмытпа. Жалғыз емессің. Уайымдама, түсіндім. Зара. Мүмкін емес. Экстремалды футбол тобы гол салды. Елестер 3 ұпаймен алда келеді. Ойынды бастаңдар. Қане, есемізді жібермей. Қазір. Менен ары жүр, қорқып. Ей! Айып. Амансың ба, Слай? Жарақаттанған жоқсың ба? Аманмын. Уайымдама. Экстремалды тобы қақпаға доп тебеді. Бұл доп қақпаның тура ішіне кіретін болды. Иә. Дайынсыңдар ма? Қараңдар, тосын сый! Олар емеспін. Экстремалды футбол тобы тағы гол салды. Есеп 2-3. Елестер алда келеді. Жүзеге асты. Қане, орнымызға барайық. Тезірек лақтырсаңшы. Иә, ашуланба, міне. Қане, оны тоқтатыңдар. Келіңдер, барлығына төтеп берем. Кідірме допты теп. Мына үшеуімен өзім айналсам. Міне, қараңдар. Жарайсың, доптан айырылма. Слай, алға қарай теп. Міне, абайла. Рахмет. Міне, Вальтер, көңіліміз көтерейік. Босқа үре болма. Сен жоқ. Сенелар емеспін. Экстремалды футбол гол салды. Есеп 3-3. Есеп теңесті. Ойын жалғасуда. Зара, артыңды абайла. Не? Кәне, теп. Саған тепті. Иә, қазір бізге тептің. Қане, әлі де үлгереміз. Слай! Зара, саған тебем! Бұл қалай болды? Экстремалды футбол тағы да гол салып, бүгінгі ойынның жеңімпазы атанды. Енді не істейміз? Олар бізді жеңіп кетті, сондықтан бұл жерден кетуімізге тура келеді. Жеңіліп қалдыңдар ғой. Енді алаңымызға жолаушы болмаңдар, түсіндіңдер ме? Сындырған нәрселеріңе тез арада айыппұл төлемесеңдер, сендерді міндетті түрде тоққа аламын. Жарайсыңдар. Екінші бөлімде жақсы ойын көрсеттіңдер. Иә, бәріміздің атымызды шығардыңдар. Сендерді мақтан тұтамыз. Бірге күш салдық. Рахмет. Жарайсыңдар, кінәлі адамдарды анықтағандықтан келесі аптадан бастап сайысты қайта жалғастырсақ болады. Алақай. Барлығыңа рахмет. Бруно осы ойды айтпағанда, бұл мәселені шеше алмас едік. Бәріміз атсалыстық. Топпен бірге ойнасақ, жеңіске жететінімізді білдік. Тіпті Слай да білді, солай ма, Слай? Неге олай дейсің? Бізден күшті топ шығады екен. Бірақ егер саған допты теппегенімде, қақпаға сала алмас едің ғой, солай ма? Не? Тағы да өзіңді мақтайын деп тұрсың ба, Сэмми? Иә, әрине. Оны білмеуші ме едің? Жоқ, тағы да бастамақшы. Қарымдашы! Зараныкі жөн, алайда Иә.